Давай. О, қарасаңдар, қаншама. Давай. Ақша шықса ғой. Шығады қазір. Айтамын қазір. Ақша шыға ма? Ақша. Не шықты? Тағы пазл ма? Ақша! Қойшы. Достар! Достар, Сая, Томи, Айдай каналына қош келдіңдер. Бүгін біз осындай хит болып жатқан сулифа кукурузасын ашамыз. Бізде әлі қаншасы бар, мә, достар, осының бәрін ашамыз. Бізге ақша шыға ма екен, ақша шықпай ма екен, көретін боламыз, иә. Кеттік, достар, өте қызықты видео болады. Соңына дейін бірге болыңдар, бізбен бірге, иә. Ішінен не шығатын, давай. О, қарасаңдар, қаншама кукуруза. Ал, кеттік. Ашамыз. Ал, пысмылда. Ақша шықса, ақша шықса ғой. Лайк басыңдар. Маған лайк басыңдар. Иә, Айдайға ақша. Лайк басыңдар. Ух ты, мынандай. Не шықты? Браслет. Маған. Есімдегі шықты ғой. Мынандай ақша бар, ақша. Кән, ашқандарын қоя бер дейді. Кән, Айдай. Айда енді. Сосын мен Так, ішінен не шығады Айдайға? Сосын маған мен кезем болады. Ал. Ола, тағы да бізге мынандай екі не шықты, иә? Браслет. Ал енді Томирис аш. Томириске не шығады екен? Дәмін көрсеңдерші, дәмі қандай екен? Иісі анандай не бар ғой ше? Дәмі де нормально. Дәмі де күшті екен, иә? Ал. Не шықты? Уа, мынандай игрушка шықты ғой. Кән, көрейік. Мазы ғой мынау. Қара. Енді енді ғой. Талас, мақұл, Айдай. Таласпаңдар. Айдайда не шығады екен? Нормально келеді. Кән. Ана ішінде ғой. Не ол? Сен тез қарап ашып қойғансың ғой. Тез қарап ашқан ба? Қазір онда шашатын посуда әкелейік. Айдай астынан ашып қойыпты енді мынаны. Не шықты? Тағы да мынандай пазл шықты. Бізге екі браслет и екі мынандай пазл шықты. Кән. Ох ты. Шықпай жатыр Айдайға ақша. Мынаның бәрін мына жаққа төге берейік пока. Кән. Мә, е деген бір пакет кукуруза қояйын деп тұр ғой. Достар, мен ақша шықса ғой, ішінде ақша. Давай. Ақша шықса ғой. А кукурузаны қанша уақыт жейді екенбіз, да? О, тағы браслет. Не болды, бәрі браслет болып кетті ғой. Соны айтамын. Давай. Томи, Томидікі ғой, Томидікі. Оның. Ал енді. Ал енді Томи. Давай, Томи. Жерге қойып тұрып аш, Томир. Не шықты? Қандай? Игрушка тағы. О, бізге ақша шықпай жатыр. Опять пазл, қанша пазл? Қанша пазл болды, не кел? Үш пазл болғанша. Не шықпай жатыр сол? Қазір Расул балдашки ашып жатыр. А, не деген. Өлә, пазлды жинап жатырмыз. Міне, төрт пазл болды. Төрт пазл бірдей ма? Еще бәрі? Иә. Ё-моё. Төк мына жаққа. Мына жақта машина. Ерасыл, не шықты? Вау! Ерасылға машина шығыпты. Достар, мынандай бір сулифаның ішінен осындай бір машина шықты Ерасылға. Кәне, Сая, ашып жібер. Вау, біз Ерасыл машина болды ау. Кән. Браслет. Браслетті жинап алып, түр түрін. Келесісін аш. Томи, кел, келесісін аш. Әлі ақша шықпады бізге. Қуып. Қай шығаны? Давай, давай. Надеемся, ақша, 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 ақша. Давайте. Жай, аккуратно ашсаңдаршы. Сая, сен аша берші. Мен ашып беремін. Әке! Қыздарский Қыздарский ойнайсың ба? Вау! Все, Ерасыл. Енді жаққа Томи. Достар, қарасаңдаршы, бізде қанша бір пакет кукуруза болды. Мә, иә. Осыны жеп бітіреміз ба, жесеңіз. Достар, мен енді мен ашамын. Ақша, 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 ақша. Ақша шықсын, шықсын. Достар, осының ішінде ақша шықса, лайк басып кетіңдер. Кән. Не шықты? Мынандай пазлды қанша жинап тастадық. Бесеу уже. Бесеу. Бесеу жоқ қой. Блин, да, енді Ади ашсын. Мен Ади ашсайын. Сая, ана біреуін аша бер, жайлап өзің. Так, ақша. Кет, Надеюсь, Лена. ақша. Неғып ақша шықпай жатыр? Не шықты? Опять такая игрушка. Мә, мә, Айди, саған. Мынандай ақша шықса. Бізге мынандай ақша шығу керек. 10 000, 1000 теңге, 20 000 теңге. 20 000, давай. 20 000 теңге ұтсаңыз ғой. Пожалуйста. Осының ішінде 20 000 теңге шықсыншы. Кән. Тағы браслет. Браслет, пазл, бәрін жинап тастадық қой. Мә, қанша браслет, қанша пазл болды бізде, иә? Қанша бар? Төртеу қалды ма? Иә. Азақ қой. Үшеу қалды ше. Менде ақша. Әлі де ақша шықпады. Менде ақша Сенен ақша шығайын деп жатыр ма? Енді ішінен ақша шығады қазір. Айтамын қазір, ақша шыға ма? Ақша шыға Не шықты? Тағы пазл ма? Ақша! Қойшы. Ух ты! 1000 теңге, новый 1000 теңге. Наконец-то ақша. Беш, беш. Мә. Кітап, кітап. Кітаппен, мынандай кітаппен и 1000 теңге шықты, иә, бізге. Әжей, Вау. видео қосайық. Кән. Тағы браслет шықты ішінде, браслет. Браслет, пазл деген бізде видео. Әже, әже. Енді ішінен ақша шығады. Давай. Кән. Мынандай 1000 теңге шықты бізге. О, мынандай пазл, тағы пазл. Енді мына последний қалды ма? Жоқ, тағы да біреу бар. Екеуі қалды. Давайте. Пожалуйста. Ақша шықсын. Енді мына ішінде ақша шығатын сияқты. Ақша шықса, ақша. Давай. Ақша, ақша. Өлем, мынаның басқа түрі шықты ғой енді бізге. Мына мынандай бір түрінен қанша жинаған едік, мынандай түрінен. Давай, енді соңғысы ма? Ақша. 20 000 теңге, 20 000 теңге. Давай енді. Последний. Енді мен аласам. Достар. Ақша шығу керек. А, мен ашам. Бір. Екі, үш, давай. Блин. Енді Томми, ана Томидің қолындағысын. Мамамен қол. Давай. Мамамен аш. Бір, екі, үш. Ал. Вот, әке, вот, жетеді, жетеді. Ай, жақсы, видео, видео. Қан, не шықты, не шықты? Машина, Ерасылға. Вау! Ерасылға екі машина шықты, тағы біреу шықты. Ерасыл машиналы болып қалды, екі машиналы болып қалды. Бізде, достар, қарсында бір дәу пакет кукуруза болды. Бір ай жейміз бұны. Достар, бізге ше мынанша қанша? Бір, екі, үш, төрт, бес браслет шықты мынандай. Бес браслет. Мынандай екі ойыншық шықты. Мынандай екі ойыншық шықты. Мынандай пазлдан біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу шықты мынандай пазлдан. Мынандай екі машина шықты. И мынандай кітаппен 1000 теңге шықты. Мен оқып көрейінші. Әкем. Ал, достар, біздің видеомыз ұнаса, біз Лайк басып, комментарий жазуға ұмытпаңыздар. Всем пока! Бірақ ақша шықты. Давайте. Ақша шықпады.